Қазіргі уақытта Атырау, Батыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан облыстарында су тасқынын жою жұмыстары жалғасып жатыр. Батыс өңірде жағдай күрделі. Ал Абай, Павлодар, Қарағанды, Ұлытау, Ақмола және Қостанай облыстарында ахуал тұрақты. Бұл өңірлерде елді мекендерді су басу қаупі жоқ. Бұл жайында төтенше жағдайлар вице-министрі Бауыржан Сыздықов үкімет отырысында баяндады. Қазір үкімет үйінен әріптесім Рухани Асқар тікелей эфирге қосылды. Рухани, қайырлы күн. Елдегі ахуал қалай болып жатыр екен? Рухани. Рахмет, Жанар, көп рахмет. Үкімет отырысы дәл қазір жалғасып жатыр. Су тасқынының салдарын жою жұмыстары басталғалы өңірлерде 11-де 6 миллион текше метрден астам су сорылған, сондай-ақ 5 мыңнан астам қапшық, құм құйылған қапшық төселген. Төтенше жағдайлар вице-министрі Бауыржан Сыздықов құтқару және шұғыл жұмыстарды атқару кезінде алғаш рет жаңа тәсілдер қолданылғанын жеткізді. Мәселен, Ақтөбе мен Солтүстік Қазақстан облысында понтонды көпірлерді орнату және су бұру арналарын тезірек салу жұмыстары жаңа әдіс бойынша жасалған, және осы кезекте көлік қатынасын жедел қалпына кетіру және қауіпті азайтуға мүмкіндік болған екен. Су басу аймақтарынан жалпы 119 мыңнан астам адам алдын ала эвакуацияланған, оның 44 мыңнан астамы бала. Сондай-ақ құтқарушылар мен қызметкерлер тәулік бойы және өте қиын жағдайда жұмыс істеп жатқанын баса айтып өткім келеді, деді вице-министр. Бүгінгі таңда су тасқыны жоюға 32 мыңнан астам адам, 5 мыңға жуық техника, 310 жүзу құралдар мен 13 тікұшақ жұмылдырылып отыр. Сондай-ақ үкімет отырысының барысында Батыс Қазақстан, Атырау, Солтүстік Қазақстан облыстарының әкімдері ағымдағы жағдайды баяндап, тікелей байланыс арқылы баяндама жасады. Ал өз кезегінде үкімет басшысы Олжас Бектенов аймақтарда әсіресе Батыс Қазақстан облысында эвакуацияға жататын тұрғындар алайда көшуге келіспеген жағдайда мәжбүрлі түрде эвакуациялау шараларына жүгінуге болатынын атап өтті. Бірінші кезекте азаматтардың қауіпсіздігі маңызды. Осы ретте сондай-ақ Орал қаласына су кірген жоқ, осыны да ашып айту керек, деді. Және Құлсары қаласы бойынша әлеуметтік желіде теріс ақпараттар таралған, осы тұрғыда арандатушылыққа жол бермеу қажет екенін атап өтті. Сондай-ақ Олжас Бектенов бірқатар облыста қауіптің беті қайтқанын атап өтті. Мәселен, Петропавл, Құлсары қалаларында су тартыла бастаған, ал кейбір өңірлерде су әлі де көтеріліп жатыр. Министрлікке шұғыл әрекет етіп, бұндай жағдайда жедел іс-қимылдар жасау керегін тағы бір мәрте тапсырды. Зардап шеккендерге өтемақы төлеу жайында да үкімет басшысы атап өтті. Бүгінде 11 мың отбасы 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде өтемақы алған, оған кейбір тұрмыстық техниканы, ыдыс-аяқты, төсек жабдықтарын сатып алуға мүмкіндік барын атап өтті. Және қосымша 100-150 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде өтемақы төленеді, деді. Бұл шаралардың барлығы осы су тасқынынан зардап шеккендерге көмек ретіндегі шаралар. Және тасқыннан кейінгі дезинфекция, санитарлық жұмыстарды шұғыл арада жалғастыру керек, деді. Осындай тапсырмалар берілді. Жалпы су тасқыны тақырыбынан кейін үкімет отырысында күн тәртібінде кезекті мәселе бар болатын. Бұл еліміздегі тұрғын үй жағдайларын жақсарту, проблемалы тұрғын үй құрылысы мәселелері бойынша үкімет отырысында өнеркәсіп және құрылыс министрі Қанат Шарлапаев баяндама жасады. Соған қысқаша тоқтала кетейін, Жанар. Қанат Шарлапаев биылғы жылдың 1 мамырынан бастап елімізде жаңа ипотекалық бағдарлама іске қосылатынын атап өтті. Бұған дейін бұл бағдарлама жайында біз ақпарат берген болатынбыз. Оның мөлшерлемелері, шарттары 7-9% мөлшерлемемен 300 миллиард теңгеге 12 мың ипотекалық несие берілмек. Сондай-ақ 7-20-25 бағдарламасы бойынша 100 миллиард теңгеге 5 мыңнан астам ипотекалық несие беріледі екен. Осылайша биылдың өзінде 64 мың отбасы өзінің баспана жағдайын жақсартуға мүмкіндік алады. 1 триллион теңгеден астам қаражат осы тұрғын үй жағдайларын жақсартуға бағытталып отыр. Отау ипотекалық бағдарламасы да басталады. Ол 9%-бен 150 миллиард теңгеге ипотекалық несие берілу көзделіп отыр. Сондай-ақ қосымша отбасы банкінің төрағасы
елбасы да баяндама жасады. Ол 1 мамырда Наурыз жаңа ипотекалық бағдарлама басталатыны жайында мәлімет берді. Оның шарттары жайында қысқаша тоқталсақ, бұл да 7%-дан басталады, 9%-ға дейінгі мөлшерлемемен қолжетімді ипотекалық бағдарлама. Сондай-ақ үкімет басшысы елордада құрылысы аяқталмай проблемалық 9 нысан барын атап өтті. Осы мәселе жөнінде қала әкімі Жеңіс Қасымбек баяндамасын жасады. Алдағы уақытта толықтырып өтеміз осы жайында. Әзірге біздегі бар ақпарат осы. Рухани ақпаратыңызға рахмет. Есеріңізге салайын. Үкімет үйінен бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Рухани Асқар болатын.